Апай, апай. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Не болды? Тыныштық па? Сізде Қайрат ағаның адресі бар ма? Ол не үшін саған? Менде айымның өліміне қатысты бір ақпарат бар. Оны бір суицидке итермелеген. Оны қайдан білесің? Қайрат ағаның адресі бар ма? Оны тек Қайрат ағаға ғана айта аламын. Мен білмейді екенмін адресін. Сен бөлімшесіне барып көрдің ба? Бардым. Жұмыстан шығып кетіпті. Телефонын алмайды. Қазір тауып көрейінші. Сен не жүрсің? Айымға байланысты менде бір ақпарат бар. Болды, шабылды. Аға, айымды бір өлімге итермелеген туралы дәлел де бар менде. Болса қайтейін. Іш шабылды. Мен жұмыстан кетіп қалғам. Дәлеліңді полицейлерге бар. Аға, сіз ғана көмектесе аласыз маған. Істі соңына дейін жеткізіңізші. Сен айтқанды ұққан жоқсың ба? Барып бастыға тұрмай, жүр. Осылай орта жолдан бәрін тастап кете бересіз ба? Мен сізді мықты адам ба десем? Ей, таяқ жейсің қазір. Бар мықты адамын тауып ал. Менің бұл іске қатысым жоқ. Ар ойна. Құлап бір жерлеріңді ауыртасыңдар. Ауырмайды ма? Құламаймыз ба? Нан, ішіне лақтып көреміз ба? Иә. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Тәте, біз қорғаншылық және қамқоршылық қызметінен келіп тұрмыз. Құзыретті органдардың бұйрығы бойынша, сіздің қызыңыз Дина сот үкімі шыққанға дейін әкесінің үйінде тұрады. Жоқ, Дина ешқайда бармайды. Мұны көрді. Заңға бағынуы керек. Не қыласың? Талғат, бармайды дедім Дина ешқайда. Қалай сен Динаны анасынан айырайын деп тұрсың? Мен саған не істедім соншалықты? Нұргүл, айғайлай бергенше Динаның киімдерін жинасайшы ба? Бармайды дедім ешқайда Дина. Тәте, қарсы шықсаңыз, мәжбүрлі түрде алып кетеміз. Сондықтан да өз қолыңызбен беріңіз. Өлсем де бермеймін. Бермеймін өлсем де. Кірме! Кірме дедім! Барма дедім! Алмайсың! Жібер! Талғат қой дедім! Талғат, мен саған не істедім соншалықты тиісті! Жіберші! Талғат! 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 Әкет бер, Талғат!
Не болды таптым ба? Таптым. Енді? Іздемегенім дұрыс еді одамды. Неге? Тыңдамай қойды. Енді менің бұл іске түк қатысым жоқ дейді. Неге сенде қандай дәлел бар еді? Маған айта аласың ба? Не оқып көріңіз. Айымның маған берген хаты. Өзіне суицид жасамас бұрын, бір ай бұрын беріп кеткен. Кейін оқисың деген. Сол кезде оқи салу керек еді. Сол кезде оқығанымда айым әлі арамызда тірі жүретін. Жүр, қайда? Жүр, жүр. Қайрат, сен сенімдісің бе? Не болды саған қайта-қайта сұрап? Айттым ғой саған, сенімдімін. Ертең мен миымды жеп жүрме? Айттым ғой саған деп. Қорықпа, жемейім. Маған десе бергенше өзіңді жиналсаңшы. Бір-екі сағатта шығып кетуіміз керек. Бір-екі сағат? Маған уақыт керек. Енді сөйлей бермей жиналмайсың ба? Мен саған не айтып тұрмын? Сен жол ортада ойланып қалмайсың ба? Ойланбайым дедім саған. Мен жұмыстан шықтым. Енді бұғалада мен ұстап тұрған ештеңе жоқ. Енді сәл кешіксең, мен айнық балам көресің. Сосын жылайсың тағы. Бол жинал. Сен не деген сөз ұқпайтын баласың? Мен саған айттым ғой, бұл іске менің қатысым жоқ, бар. Аға, тыңдаңызшы, өтініш. Айымның өліміне байланысты дәлел бар. Ештеңе тыңдағым келмейді. Қайреке. Енді сендер қосылыпсыңдар ғой. Мәди, өтініш. Бәрі енді дұрысталайын деп жатыр. Құдай үшін тыныш өмір сүруге мұрсат берші. Қайреке, түсінемін, бірақ бұл өте маңызды нәрсе.